саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы толық ықтималдық формуласы және байыс формуласы. Бұл дәрісте қарастырылатын сұрақтар. Бірінші, толық ықтималдық формуласы және байыс формуласы. Екінші, Бернули формуласы және оның салдарлары. Үшінші, нақты құбылыстар мен процестердің ықтималдық модельдерін қарастыратын боламыз. Жалпы сабақтың мақсаты есептерді шешу кезінде байес формуласын және толық ықтималдық формуласын, Бернули формуласын қолдануды қарастыру. Айталық А оқиғасы қос-қостан үйлесімсіз оқиғалардың толық тобын құрайтын H1, H2, тағы сол сияқты HN оқиғалардың тек қана біреуімен пайда болсын. Онда А оқиғасының ықтималдығы толық ықтималдылық формуласымен былай есептеледі. ПА тең болады PH1 көбейтілген PA бөлінген H1 қосылған PH2 көбейтілген PA бөлінген H2 және тағы сол сияқты PHN көбейтілген PA бөлінген HN. Немесе қысқаша түрде осы қосындыны мынадай түрде жазуға болады. ПА тең болады қосынды И1-ден Н-ге дейін PHI көбейтілген PA бөлінген HI. Мысал қарастырайық. Оқу шеберханасында А, Б, С станоктарында сәйкес барлық детальдің 25, 35 және 40 пайызын дайындайды. Олардың өнімдерінің сәйкес 15 пайызы, 12 пайызы және 6 пайызы ақаулы болып табылады. Кездейсоқ алынған детальдің ақаулы болу ықтималдығын анықтауымыз қажет. Онда А оқиғасы арқылы кездейсоқ алынған ақаулы детальді белгілейік. H1 деп отырғанымыз деталь А станогында жасалған, яғни бізде 3 станок бар, А, Б, С станогы. H2 арқылы детальдің Б станогында жасалған белгілейді. H3 арқылы детальдің С станогында жасалған белгілейді. Олай болатын болса, H1, H2 және H3 қос-қостан үйлесімсіз оқиғалардың толық жүйесін құрайды. Соған сәйкес PH1 деп отырғанымыз, яғни ықтималдығы 0,125. 25%-ымыз 0,125-ке тең. Ал алынған ақаулы детальдің А станогында жасалғандығы, ол PA бөлінген H1 тең болады 0,115. Сол сияқты PH2 0,135. Ал оның алынған ақаулы детальдің Б станогында жасалғандығы 0,112-ге тең. PH3 деп отырғанымыз 0,14-ке тең, 40%-ымыз. Және ақаулы детальдің С станогында жасалғандығы 0,106-ға тең. Енді біз кездейсоқ алынған детальдің ақаулы болу ықтималдығын анықтауымыз қажет. Ол үшін А оқиғасының толық ықтималдық формуласы бойынша орындарына қойып есептейміз. Формулаға қойған кезде PH1 көбейтілген PA бөлінген H1, яғни 0,125-ті көбейтеміз 0,115-ке. Екінші қосылғышымыз
0,35 көбейтілген 0,12. Үшінші қосылғышымыз 0,14 көбейтілген 0,6. Яғни осы өрнектің мәнін табатын болса, ол 0,10 мыңнан 1,035-ке тең екен. Жауабы кездейсоқ алынған детальдің ақаулы болу ықтималдығы 0,10 мыңнан 1,035-ке тең екен. 0,10-ке жақындайды. Екінші мысал. Нысанаға 3 рет оқ атылды. Бір рет оқ атылғанда нысанаға тию ықтималдығы P1 0,15 болсын. Екі рет оқ атылғанда оның ықтималдығы 0,16. Және сол сияқты 3 рет оқ атылғанда нысанаға тию ықтималдығы 0,18 болсын. Бір рет нысанаға тигізу кезіндегі жеңіліс ықтималдығы 0,14. Екі рет нысанаға тигізу кезіндегі жеңіліс ықтималдығы 0,17 екен. Үш рет нысанаға тигізу кезіндегі жеңіліс ықтималдығы 1-ге тең. Табуымыз керек, үш рет оқ атылған кездегі жеңіліс ықтималдығын анықтауымыз қажет. А оқиғасы арқылы 3 рет оқ атылған кездегі жеңілісті белгілейік. H1 нысанаға 1 рет тию, H2 2 рет тию нысанаға, H3 нысанаға 3 рет тию, H4 нысанаға 1-1 тимеу ықтималдықтар болсын. Олай болатын болса, осы H1, H2 және H3, H4 қос-қостан үйлесімді оқиғалардың толық жүйесін құрайды. Есеп шарты бойынша P A бөлінген H1 0,10-4. Яғни бір рет нысанаға тигізу кезіндегі жеңілістің ықтималдығы. Екі рет 0,10-7 екен. P A H бөлінген 3 1-ге тең болсын. P A бөлінген H4 0-ге тең. Себебі H4 нысанаға 1-1 тимеу ықтималдығы. H1, H2, H3, H4 оқиғаларының ықтималдықтарын есептейік. Егер P1, P2, P3 сәйкес 1-ші, 2-ші, 3-ші рет оқ атылғанда нысанаға тию ықтималдықтары болса, онда 1-P1, 1-P2 және 1-P3 нысанаға сәйкес 1-ші, 2-ші, 3-ші рет оқ атылғанда нысанаға тимеу ықтималдықтары болады. Сонымен PH1 ықтималдығы тең болады. P1 көбейтілген 1-P2 көбейтілген 1-P3 плюс 1-P1 көбейтілген P2 көбейтілген 1-P3 қосылған 1-P1 көбейтілген 1-P2 көбейтілген P3. Формуланы орнына қоятын болсақ мәндерін, PH1-іміз 0,26-ға тең. 0,26-ға тең. Сол сияқты PH2 ықтималдығының формуласын жазамыз. Және оны орнына қойып есептесек, 0,46-ға тең. Ал PH3 деп отырғанымыз 0,24-ке тең. Сол сияқты PH3. PH4-іміз 0,104-ге тең. Енді толық ықтималдық формуласына қойып мәні есептейтін болсақ, бұл өрнектің мәні мәндерін қойған кезде 0,666-ға тең. Немесе шамамен 0,167-ге тең болады. Яғни 3 рет оқ атылған кездегі жеңіліс ықтималдығы 0,666-ға тең екен.
жалпы толық ықтималдық формуласымен жаңа жоғарыда айтып кеткен тығыз байланыста болатын формула Байес формуласы деп аталады. Бұл ағылшын математигі Байес Томастың шығарған формуласы 1702 жыл мен 1761 жылдың арасында өмір сүрген Лондондағы король ұйымының мүшесі. Байес формуласы ықтималдықтарды көбейту теоремасы мен толық ықтималдылық формуласының салдары болып келеді. Егер А оқиғасы толық топ құратын бірікпейтін оқиғалардың біреуімен пайда болатын болса, онда әрбір болжаудың шартты ықтималдығы үшін PHI бөлінген А тең болады. PHI көбейтілген P, А бөлінген HI бөлінген P, А-ға тең болады. Бернули формуласы. Бернули 1654 жыл мен 1705 жылдың арасында өмір сүрген швейцар математигі. Өткен сабақтарда да айтып кеткен болатынбыз, бұл Якоб Бернули ықтималдықтар теориясы мен математикалық анализдің негізін қалаушылардың бірі. Париж ғылымдар академиясының және Берлин ғылымдар академиясының шетелдік мүшесі. Айталық, N тәуелсіз сынақтар жүргізілсін. Әр сынақта А оқиғасының пайда болу ықтималдылығы P, ал пайда болмау ықтималдылығы сәйкесінше Q тең болады 1 минус P болсын. N дізбектелген сынақтар нәтижесінде А оқиғасы M рет пайда болу ықтималдығын анықтау керек. Ізделінді ықтималдықты P, N, M деп белгілейік. Бернули схемасы бойынша бір сынақ нәтижесінде екі оқиға орындалуы мүмкін. А оқиғасы немесе оған қарама-қарсы А сызықша оқиғасы. Белгілейтін болсақ, А оқиғасының ықтималдылығы P, А оған қарама-қарсы оқиғаның ықтималдылығы Q деп белгілейік. Шындығында да P1 тең P-ға, P1 0 Q-ға тең болады. Екеуінің қосындысы P мен Q-дың қосындысы бірге тең болуы қажет. Бернули схемасына мысал келтірейік. Екі сынақ нәтижесінде төрт оқиға орындалуы мүмкін. Яғни А1, А1-дің терістеуі, А1 және А2, А2 және А3. Тағы сол сияқты, енді төрт оқиға болатын болса, А3, А4 оқиғалар болуы мүмкін. Енді Бернули схемасына қарайтын болсаңыз, А1, А2, А3 үшеуінде ақиқат болған жағдайда, яғни P-ның үш дәрежесі үшеуінде ықтималдықтар бар. Немесе екеуінікі бар, біреуінікі жоқ. P2-нің квадраты Q. Немесе А1, А3 бар, А2-нің ықтималдығы жоқ болған жағдайда. Сол сияқты P2, Q, А3 жоқ болған жағдай. Яғни А1 жоқ мұнда, А2 жоқ мұнда, А3 жоқ. Сол сияқты А1 мен А2 жоқ болған жағдай, А1 мен А3 болған жағдай, немесе А2 мен А3. Соңғы жағдай үшеуінде болмай қалған жағдай Q-дың үш дәрежесі деп белгілейміз. Сонымен P2 2 деп отырғанымыз P-ның квадраты тең, P2 1 деп отырғанымыз 2 P көбейтілген Q-ға тең, P2 0 деп отырғанымыз Q-дың квадратына тең екен. Олай болатын болса, толық ықтималдық формуласы бойынша бұл ықтималдықтардың қосындысы бірге тең болуы қажет. Үш сынақ нәтижесінде 8 оқиға орындалуы мүмкін. Үш сынақ болған жағдайда 8 оқиға орындалуы мүмкін. Мына жерде енді соған сәйкес
мәндерін көріп отырмыз. Үшеуі де орындалады тоқым, немесе үшеуі де орындалмайтын жағдай. Және сол сияқты екеуі орындалып, біреуі орындалмайды. Екеуі орындалып, біреуі орындалмайды. Екеуі орындалып, біреуі орындалмайды. Және біреуі орындалып, екеуі орындалмайтын жағдайлар. Яғни барлық мүмкін болатын 8 жағдай осымен анықталады. Сонымен па 3 деп отырғанымыз п-ның 3 дәрежесін береді. П 3 2 деп отырғанымыз 3 п 2 квадрат көбейтілген п. П 3 1 деп отырғанымыз 3 п көбейтілген п-дың квадраты. П 3 0 деп отырғанымыз п-дың 3 дәрежесін береді. Және де осы ықтималдықтар бізде қосындысы 1-ге тең болу керек. Бернули схемасында па ндм ықтималдылығы па-ның n дәрежесі көбейтілген п-дың n минус m дәрежесінің көбейтіндісіне пропорционал және пропорционалдық коэффициенті с нда нге тең. С нда н деп отырғанымыз комбинаторикадан таныс сіздерге теру амалы. N элементтен m элементті теру деген сөз. Олай болатын болса, Бернули схемасы бойынша ықтималдық па нда м тең болады. С нда м көбейтілген п-ның н дәрежесі көбейтілген п-дың n минус m дәрежесі. Осы формула Бернулидің шығарған формуласы болып есептеледі және Бернули формуласы болып аталады. Мысалы, қиынды 8 рет лақтыру нәтижесінде геріп жағының 4 рет түсу ықтималдығын анықтау қажет. Шарт бойынша n 8-ге тең, m 4-ге тең. P тең Q-ға және ол 2-ден 1-ге тең. Ықтималдықтар тең болады. Олай болатын болса, P 8 4-ті табуымыз керек. Ол деп отырған 8-дің 4 теру амалы 4 8 элементтен 4 элементті теру. Көбейтілген п-ның 8 дәрежесі, көбейтілген q-дың 8 минус 4 дәрежесі. Ол тең болады. С-ның 8-ден 4 теруі, көбейтілген п-ның 8 дәрежесі, көбейтілген q-дың 4 дәрежесі. Яғни, орындарына қойып тексеретін болса, п 8-де 4 тең болады. 8 факториал бөлінген 4 факториал көбейтілген 4 мен 8 минус 4 факториал көбейтілген 2-ден 1-дің 3 дәрежесі, 2-ден 1-дің 4 дәрежесі. Жақшаларды ашып, қысартулар жасаған кезде бұл өрнектің мәні 35 бөлінген 128-ге тең болып тұр. Тағы бір мысал. Жәшікте барлығы 20 шар бар. 15 ақ және 5 қара. Қатарынан 5 шар алынды. Әрбір алынған шар келесі шарды алмас бұрын жәшікке қайта салынды. Алынған 5 шардың 2 ақ шар болу ықтималдығын анықтау керек. Шар бойынша n 5-ке тең, m 2-ке тең. Формула бойынша 15-те 20 па ықтималдығы 4-тен 3-ке тең, q 4-тен 1-ге тең. Олай болатын болса, p 2 5-те 2 тең болады. С 5-те 2 көбейтілген п-ның 5 дәрежесі көбейтілген q-дың 5 минус 2 дәрежесі. Орындарына қоятын болса, п-ның, яғни п-5-те 2 ықтималдығы тең болады. 5 факториал бөлінген 2 факториал көбейтілген 5 минус 2 факториал көбейтілген 4-тен 3-тің 5 дәрежесі. 4-тен 1-дің 3 дәрежесі. Бұл тең болады 512-ден 45-ке тең. N сынақ нәтижесінде оқиғаның орындалу ықтималдығын есептеу формулалары M реттен кем болуы мүмкін. Ол жағдайда мына формуламен есептеледі. M реттен артық болуы мүмкін. Немесе m реттен артық емес болуы мүмкін. Мына жағдайда есептеледі. Сонымен қатар m реттен кем емес болуы мүмкін. Кем емес болған кезде pn m плюс p
тағысы болса, по n, n қосылысына тең болады. Станок автоматта стандарт емес деталь жасау ықтималдығы 0,2 тең. Кездейсоқ алынған 6 детальдың ішінде 4-тен артық стандарт деталь болу ықтималдығын анықтауымыз қажет. А оқиғасы 4-тен артық стандарт деталь. 5 немесе 6 болу мүмкін. Яғни 1-ден артық емес стандарт емес деталь. Шарт бойынша N 6-ға тең. М 0 мен 1-дің аралығы. Ф 0,2-ге тең. Q 0,98-ге тең. Олай болатын болса, Ф 6 М тең болады. Ф 6 0 қосылған Ф 6 1. Орындарына қоятын болсақ, қалдың формула бойынша. Ол тең болады С 6-дан 0 теру, көбейтілген Ф-ның 6 дәрежесі, көбейтілген Q-дың 6 дәрежесі. Плюс С-ның 6-дан 1 бойынша теруі, көбейтілген Ф-ның 6 дәрежесі, көбейтілген Q-дың 5 дәрежесі. Сонымен 0,10,943-ге тең. Яғни 1-ге жақындайтын сан. Миу саны оқиға орындалуының ең ықтимал саны болсын. Айталық N тәуелсіз сынақтар жүргізілсін. Әрбір сынақта А оқиғасы орындалуы да, орындалмауы да мүмкін. А оқиғасының орындалу ықтималдығы белгілі болсын. Пм N мю. Яғни осы N мю ықтималдығы ең үлкен болатындай, мю санын табуымыз қажет. Яғни мю деп отырғанымыз оқиғаның орындалуының ең ықтимал саны. Және ол мына теңсіздікті қанағаттандырады. Np минус q-дан үлкен немесе тең, np плюс p-дан кіші немесе тең. Яғни мю осы аралықта жатады және оның ұзындығы 1-ге тең. Егер кесіндінің ұштары бүтін емес сан болса, онда олардың арасында жалғыз бүтін сан орналасқан, яғни мю анықталған болады. Егер кесіндінің ұштары бүтін сан болса, онда екі ең мүмкін мән бар. Ол np минус q және np плюс q-ға тең болады. Мысал, өндіріс орнындағы жоғары сорт өнімі 31% құрайды. Егер 75 өнімнен тұратын партия таңдалса, онда өнімнің жоғары сорт болуының ең ықтимал саны қандай? Шарт бойынша N 75-ге тең, P 0,131-ге тең, U 0,169-ға тең. Және ол мына шартты қанағаттандырады. Яғни мю саны 22,156 мен 23,156 аралығында жатыр. Мю 23-ке тең деп алуымыз керек. Өнімділік ықтималдығы әрқайсысы ға тең болатын арпа дәні егілді. Өнген дәндердің ең ықтимал санын анықтауымыз қажет. N 28-ге тең, P 18 бөлінген 29-ға тең, Q 11 бөлінген 29-ға тең. Mu алдарыңыздағы шартты қанағаттандырады. Мәндерін орынға қоятын болсақ, мынадай соңғы түрдегі теңсіздікті алған болатынбыз. Бұл жерде mu нәтижесінде 17 мен 18-тің арасында жатыр деген сөз. Келесі мысал. Екі оғатқыш нысанаға атуда. Бірінші оғатқыш үшін бір рет атқан кезде нысанаға тимеу ықтималдығы 0,12. Ал екінші оғатқыш үшін 0,14. Атқыштар 25 рет оғатқанда нысанаға дәл тимейтін оғатудың ең ықтимал санын анықтауымыз қажет. Шарт бойынша N 25, F
0,2 көбейтілген 0,8-ді көбейтеді, ол 0,100-ден 8-ге тең. Q 0,192-ге тең болады. Формулаға келіп қоямыз. Орындарына қоятын болсақ, мю 1,108 бен 2,108-дің аралығы. Мю бүтін сан болғандықтан ол 2-ге тең болсын. Енді осы өткен есептерге ұқсастыра отырып, мынадай тапсырмаларды орындауларыңыз сұралады. Бірінші есеп. 1000 шамның 380-і бірінші партияға, 270-і екінші партияға, қалғаны үшінші партияға тиісті. Бірінші партияда 4% ақаулы, екінші партияда 3%, үшінші партияда 6% ақаулы шамы. Бір шам кездейсоқ таңдалады. Таңдалған шамның ақаулы болу ықтималдығын анықтаңыз. Екінші есеп. Маркетинг бөлімінің қызметкерлер жақын арада фирманың өніміне сұраныс өседі деп болжайды. Мұның ықтималдығын олар 80%-ға бағалайды. Нарықтық жағдайды болжаумен айналысатын кеңес беру фирмасы сұраныстың өсуі туралы болжамды растады. Консультациялық фирманың оң болжамдары 95% ықтималдығымен, ал теріс болжамдар 99% ықтималдығымен орындалады. Сұраныстың өсу шынымен орын алу ықтималдығы қандай? Үшінші сұрақ. Есеп. Спортшылар тобында шаңғышылар жүргізушілерге қарағанда 2 есе көп. Ал жүргізушілер велосипедшілерден 3 есе көп. Шаңғышы үшін норманы орындау ықтималдығы 0,9. Жүргізуші үшін 0,75. Велосипедші үшін 0,18. Кездейсоқ таңдалған спортшының норманы орындайды деген ықтималдығын табу керек. Назарларыңызға рахмет.